Қайырлы күн, құрметті көрермендер. Менің есімім Айбек және мен 51-ші мектеп гимназиясының оқушысы болғандықтан және 11 сыныпта оқығандықтан болашаққа мақсат іздеудемін. Болашаққа қойған бірінші мақсатым актерлық шеберлікпен айналысу және бизнеспен айналысу. Ал бизнеске керекті ұғымдардың бірі Big Data. Big Data дегенді естіген боларсыздар, бірақ көбісі бұл ұғымның нені білдіретінін түсіне бермейді. Одан бөлек, бұл ұғым Қазақстанда әлі кеңінен таралған жоқ. Сондықтан да мен осы ұғымды қатты зерттегім келді. Тіпті зерттеу жұмысында алдым. Ал оған маған Астана халықаралық қаржы орталығының маманы көмектеседі. Ал ендеше сұхбатымызды бастайық. Қайырлы күн, Фарух мырза. Осы сұхбатқа құнды пікіріңізбен бөлісуге келіскеніңізге рахмет. Хантер мырза, менің сізге қояр бірнеше сұрағым бар еді. Алдымен Big Data не екенін айтып бересіз бе? What is Big Data? So, Big Data... Big Data дегеніміз жалпы айтқанда үлкен деректер қорын сипаттау үшін қолданылатын термин. Менің ойымша, ең алдымен дерек дегеннің не екенін анықтап алу маңызды. Өйткені осы қарапайым ұғымды түсінбейтін, немесе ол туралы қате пікір қалыптастырған адамдар бар. Сол пікірлерді түзетіп, қарапайым тілмен түсіндіру қажет. Дерек дегеніміз толыққанды ақпарат жиынтығы. Қазіргі кезде ол толық цифрланып, деректер тасымалдаушыларында сақталады. Бәріміз білетіндей, біздің миымыз да деректер арқылы жұмыс істейді. Осы жерде мынадай қызық мәліметті айта кетейін. Деректер туралы ғылым Құдайдың миды қалай жаратқанын зерттеумен айналысады. Біздің миымызда көптеген қатпарлар мен қыртыстар бар. Тиісінше ол жерде түрлі ақпарат сақталады. Оқиғалар, естеліктер, сыртта болып жатқан жағдайлар, дыбыстар, сезім мүшелері, иіс, дәм, яғни есту, көру, сезу арқылы миға келіп түсетін ақпараттың бәрі дерекке айналады. So if I hear a sound, each little piece is a data, right? So every syllable, every word, every lisp. Әрбір дыбыс, сөз, әрбір әріпті, кез келген кішкентай дүниенің өзін дерекке жатқызамыз. Толық жиынтығын атаймыз. Сіздің миыңыз соншалық орасан ақпаратты сақтауға қауқарлы. Әзірге осыншама көп ақпаратты деректі сақтайтын одан асатын құрылғы жоқ. Яғни Big Data қазіргі тасымалдаушыларды сіздің миыңызға сиятындай мол ақпаратты алып, сақтай алатындай дәрежеге жеткізу, дамыту жолында жұмыс істейді. The benefit of big data, think of it like a human being. And this is really important. So you think of the human being. Оның басымдықтарын айту үшін тағы да адамды мысалға алайық. Біз қалай өсеміз? Кішкентай нәрестеден ересек адамға айналамыз. Деректі адамның денесіндегі бір молекула деп алайық. Мысалы, менің қолым. Қолдағы молекула мен беттегі молекулалар әртүрлі. Бірақ олар бірігіп, энергияны қажетті жерге жеткізіп, адамның құрылымын, тұлғасын, тіпті қасиеттерін өзгерте алады. Ал мына саусақтағы кішкентай молекуланы алсақ, онымен біз затты ұстай аламыз, оны сеземіз. Нендей зат екенін түсінеміз. Сол арқылы адамның білімі арта береді, ақылы молаяды. Кішкентай дүниелерді тану арқылы адам мол ақпарат жинап дами береді. Сөйтіп таңғаларлық нәтижелерге жетеді.
Ондай мысалдар дүние жүзінде жетерлік. Біреу ұлы математик болады, біреу гитарада шебер ойнайды. Тіпті күнделікті өмірде баласына қаншама нәрсе үйретеді. When you grab something, you can understand texture. When you understand texture, when you understand density, then you can think of how to handle other things. So as a human being grows, he becomes smarter, he can do more, and that all becomes because his senses are alive. Big Data'ның мүмкіндіктері бір адам есінде сақтай алмайтын ақпаратты жинап, сақтау. Сол мәліметтерді адамға тән зерттеу методологиясын негізге ала отырып қолдану. Мәселен, адам қоршаған ортаны, әлемді қалай қабылдаса, Big Data сол сияқты нақты бір саланы құбылысты зерттей алатынына және оның басындағы сол белгілі салаға әсер ете алатынына менің үмітім зор. Is to gather the information that otherwise would be impossible for a single person to hold, and then be able to apply the same learning methodologies that a human does. Мәселен, кез келген адам мынау қалай жасалған деп сұраса, соның жауабын біледі. Сіз дәл қазір бір жерден екінші жерге өте қысқа уақыттың ішінде автобуспен барасыз делік. Сол аралықта біз автобусты толық зерттеуіміз керек. Variables that impact that specific thing. For example, if we just want to simply say, how do we make it so that everyone has a bus? Осы ретте бізге Big Data көмекке келеді. Онда автобустың доңғалақтары, жол, көлік кептелісі, камералардан келіп тұрған ақпарат, оның маңайында жүрген адамдар, төңірегіндегі үйлер жайлы ақпарат бар. Осы орасан ақпараттың жиынтығы сіздің миыңызда тұрады, және ол көздеген жерге барлық кептелісті айналып өтіп, барынша тиімді жолмен жетуге көмектеседі. Яғни Big Data'ның мүмкіндігі шексіз. Осы ретте айта кету керек, біз неғұрлым көп білсек, мүмкіндіктеріміз де соғұрлым көп болады. Сәйкесінше таяз болсақ, мүмкіндіктер де шектеулі. So, big data, when you say that, that's kind of like a loaded question because Big Data ең бастысы нақты, сапалы, дер кезінде жеткізілген дерек болуы керек. Мәселен, мен сізге келіп өтірік айтсам, немесе анаңыз келіп плитадағы су қайнаған ба деп сұрағанда, сіз жоқ дейсіз. Ал ол қайнаған. Анаңыз оны пайдаланып, тамақ әзірлеп, шай дайындай алар еді. Бірақ ақпарат дұрыс болмаған соң, оның ешбірі мүмкін емес. Сондықтан ақпарат барынша анық болуы тиіс. Одан соң деректерді жинап, бір-бірімен байланыстырғанда, барынша интеллектімізді қолдануымыз қажет. I tell you untruths. If you ask me, you say, your mother says, is the water on the stove boiling? Then you say no. But the water really is boiling. There are certain assumptions that we make based on bad data. For instance, if I say the water is boiling, we know that it boils at a certain degrees Fahrenheit or Celsius. Бұған қоса, Big Data'дағы негізгі мәселелердің бірі деректер айналымы. Яғни келіп түскен бірінші дерек пен екінші деректің арасындағы мезгіл. Осы уақытта болған оқиғалар кейде мүлдем қате бағдар беруі мүмкін. So a great example, let's go back to transportation, right? If we only receive information every 10 minutes about where a bus is on its GPS tracking system. Тағы бір мысал келтірейін. Әр 10 минут сайын GPS арқылы автобустың қайда екенін біле аламыз делік. Мен тұрып жатқан үйден экспоға дейін жеткен автобустың дөңгелектеріне зақым келді деп есептейік. Көлік тоқтаған кезде біз екі мәлімет аламыз. Көлік дөңгелегіне не болғанын көреміз. Бірақ біз не себепті олай болғанын біле алмаймыз. Дегенмен ол біздің уақытымызды үнемдейді. And we only received information every 10 minutes. Осы аралықта біз шамамен мынадай ғана мегабайт тұтындық. Бірақ егер біз әр миллисекундта ақпарат алсақ, дата өсе береді. Енді елестетіңіз, сізде электр энергиясы бар. And this will give us false understanding. So the first one is reducing the amount
of time. Салқындатқышы бар және өте көп ақпараты бар компьютер болса, ол сіздің қаншама ақшаңызды үнемдейді. Компьютер сатып алмайсыз, электр энергиясы үшін төлемейсіз. Деректер қорын пайдалану үшін бір қатар платформа жайлы айта кетейін. Негізінен 95% интернеттегі ашық платформаларда орналасқан. The frequency of data, you increase the amount of data. Big data doesn't become big data, it becomes really big data. And of course, if like I said, the same trip from here to the expo. Қазақстанның тәжірибесі жайлы айтсам, онда программалық қамтуға үлкен серпін берілгенін білемін. Менің түсінгенім, осы бағытта мамандарға үлкен демеу бар. Бұл әлі ойлап табылмаған қосымшалар үшін оң әсерін тигізер. Бірақ қазіргі бар бағдарламаларға пайдасы аз. Неге бұлай десеңіз, әлем Microsoft'ның арқасында дамып жатқан жоқ. And if you can imagine having the computers which take up electricity, which cause heat, which has to be cooled, which all comes down to cost and comes down to the limitations of the machine. So a computer can only... Индустриалды, корпоративті кеңістіктегі компьютерлердің 95%-ын Microsoft Windows басқармайды. Ол концепция баяғыда жойылған. Астана халықаралық қаржы орталығы алаңындағы даму және зерттеу орталығында Open Source Application қолданылады. Paying for large facilities, so forth and so on. And also the price that costs to store that much information. We as human beings, we use a kind of selective price, a selective method of storing information. We receive everything that comes in through our senses, but we selectively get rid of certain pieces of information that are no longer valuable to us. Бұл ашық қосымша. Әйтсе де оның аясында жергілікті білім мен мәдениетті қолданып, оның өзін өздеріне бейімдеп алған. Көптеген қорлар ұсынып жатқан әлі де талай құралдар бар. Біз оларды пайдалануымыз керек. Әлемнің жүздеген елінен 3000-ға тарта адам ғана жұмыс істейтін қосымшалар бар. Олардың арасында Қазақстанның да мамандары болып, ел жайында ақпарат қосулары тиіс. Ал біз түрлі құралдарды Қазақстанның нарығына шығарамыз және осы ортаға бейімдейміз. What you were trying to learn was something to do with the number of vehicles on the road. I don't necessarily need to know the make of every vehicle. So now I take what's a delta and I consolidate that to 12 vehicles. The information becomes smaller, we can handle it. So a lot of this is handled in disciplines that use software like Hadoop. Big Data'ны қалай өңдейміз дегенде, тағы да біздің миымыздың жұмысын мысалға алайық. Біздің миымыз белгілі ақпарат жиынтығын алған кезде, оны жіктеп бөледі. Ойлау қабілетіне қарай оны өңдейді. Сол қабілетке қарай адам бір-бірінен ерекшеленеді. Big Data'ны қолдану процесіне келсек, біз оны ETL, Extract, Transform, Load деп атадық. So the method of processing big data is simply gathering a lot. Ол дегеніміз әртүрлі саладан ақпарат аламыз, біріктіреміз, жинақтаймыз да оны басқа қосымшаға не интерфейске жібереміз. Мысалы, Uber, Яндекс сияқты. Олар оны пайдалы, ақылды қызметке айналдырады, GPS қосады, жүргізуші жайлы ақпарат жүктейді. Оны пайдаланушы да өз пікірін жүктей алады. By looking for those different classifications to do that. And simple concept, I have some pencils here. Осылайша ақпарат жинақталады, жүктеледі, толығады, сөйтіп пайдаға асады. Мысалы, мына құтының ішінен маған жасыл қарындаш керек болса, ол әрқайсысын ажыратып, маған жасылдарды береді. Оның ішінен де қажетін тауып ұсынады. Big Data'да осылайша біздің талабымызды қанағаттандырады, әрі оны өте тез жасайды. Бірақ бүгінде адамдар Big Data'ны әлі дұрыс қолдана алмайды. Оның нақты қоғамға, мемлекетке, бизнеске қаншалықты орасан пайдасы барын білмейді. Олар мен үшін бірдеңе істеші дейді. Ол дұрыс емес. Маған мынау қажет деп нақты талап қою керек.
Now go use big data or whatever else you have to make me get it. That's the proper way to use big data. It's the proper way for everyone who wants to get something out of it to engage it as well. Big Data'ны бизнесте қалай қолдануға болады? Оның бизнестегі рөлі қандай? Kind of segued and answered that question as well. The role of big data or how we can use big data in business. Оны бизнесті қалай қолданатынын білу үшін бірге бизнестен не керектігін түсіну қажет. Big Data'ны сәтті қолданып жүрген ұйымдар әуелі өз ішіндегі процестерді ұйымдастырып алады. Сосын датаға өз салаларына қатысты талаптар қояды. Мысалы, құрылғылар шығаратын өзінің зауыты бар компанияны алайық. Ол қолданысқа сату үшін инвентарлар шығарады. Құрылғылар көбейген сайын қолданысқа жарамайтындары да болып тұрады. Бұл проблема. Олардың кесірінен шығын болмауы тиіс. An abundance of inventory inside of a system. So we have a situation where we have a company that is a manufacturing company that tends to bring on more inventory than they actually can use and create products from and sell. Бұл мәселені шешу үшін Big Data'да қандай ақпарат жетіспейтінін білу керек. Ол үшін Big Data ғалымдары сіздің нақты талаптарыңызды сұрайды. Ол келешекте қалай шығынсыз жұмыс істеу қажет. Құрылғыларды уақытында шығарып отыру үшін не істеу керек? Ол құрылғыларда не болуы керек деген сынды сұрақтар. Осының бәріне жауап табылғанда сәйкесінше шешім ұсынылады. Осылайша проблема да шешіліп, компания ақшасын сақтап қалады. Ол қаражатқа қосымша жұмысшылар алуға, кәсіпорынды кеңейтуге, тиімділігін арттыруға болады. Бизнеске керегі де осы емес пе? So the opportunities for big data for business is that we can handle things better, be more efficient, and make our systems more intelligent and resilient. Аха, түсінікті. Big Data'ның артықшылықтары мен кемшіліктерін айтып бересіз бе? You know, we've talked about the advantages, so I don't think I need to kind of go into that too much more. In the end, it's just about... Біз оның пайдасы, басымдықтары туралы айттық. Олар өте көп. Кемшіліктеріне келсек, ол ақпарат жинаған кезде байқалады. Сондай-ақ біз машиналар мінсіз, ол бәрін жасай алады деп ойласақ, қателесеміз. Келешекте машина немесе роботтар адамдарды алмастырады деген пікір де қате. There's a certain amount of things that a machine can get better and better and better and better and better and better and better at doing. But at some point, we have to understand that what man created won't supersede what God created. Ғалымдар арасында мұндай ұстанымдар бар. Big Data тек ақылды машина, жасанды интеллект. Біз үшін шешімдер қабылдайды. Бірақ мына нәрсені ұғуымыз керек. Машина уақыт өткен сайын дами түседі. Бірақ ол ешқашан Құдайдың жаратқаннан асып түсе алмайды. Ал артықшылықтарын айтатын болсам, машина арқылы тиімді шешімді тез қабылдауға, ресурстарды көбейтуге, процестерді жылдамдатуға болады. Their processing, their cognition can be used better. Big Data ұғымын түсіну үшін IT маманы болу керек пе? IT, and what is IT? Information technology. Information technology, information in itself is data technology, is the means by which to make it better. Алдымен IT деген не деген сұраққа жауап берейін. IT, яғни ақпараттық технология, адамдарға деректермен жұмыс істеуге көмектесетін сала. Деректермен оған қатысты пәндер IT саласының тармақтары деуге келеді. However, data in itself and the disciplines around it are a subset of IT. So the truth is there's no such thing as an IT specialist. Негізі түптеп келгенде IT маманы деген ұғым жоқ. Мен маман дегеннен гөрі белгілі салаға маманданған деген ұғымды жақсы көремін. Оның ішінде белгілі бір бағытын таңдауға болады. Сіз IT журналисі, кодер, жоба менеджері, аналитик немесе деректермен айналысатын ғалым болсаңыз болады. Оның әрқайсысының да әр түрі болады. You can be a good coder. You can be a good database developer. You can be a good data scientist. You can be a good project manager.
You can be a good analyst. You can be so many of these different things that is necessary to deliver what we call the SDLC, the software delivery life cycle. Мен IT журналист ретінде 20 жылдан астам уақыт бойы қызмет еттім. Жас кезімде кодпен жазумен айналыстым. Тегін істедім. Сонымен қатар кодер болып та істедім. C қосу, PHP сияқты бағдарламаларды меңгердім. Дата маманы да болдым. Мен осы салаға қатысты көп нәрсені біліп үйрендім. Қазір өзімді IT журналисі деп есептеймін. Өйткені технологияға қатыстыны жақсы түсінемін. Мен күн сайын белгілі бір бағдарламаны қолдануға байланысты жазылған мақалаларды оқимын. Сонымен қатар жаңа технологияларды түсіну үшін арнайы курстарға да қатысамын. Олардың 10 аптаға дейін созылатындары бар. Соңғы 2 айда 4 бағдарламалау тілін меңгердім. Big Data ұғымын түсіну үшін IT маманы болу жеткіліксіз. Әсіресе Қазақстанда ол үшін деректерді басқаруда тәжірибесі мол мамандар болуы керек. Олар оқып, білімін жетілдіріп, жаңартып отырулары шарт. Сондықтан датаны меңгеру үшін жай ғана IT маманы болу жеткіліксіз. Ізденісті көп қажет ететін сала. Және соңғы сұрақ, сіздің ойыңызша Қазақстан Big Data мен жұмыс істеуге дайын ба? Okay, let's use two different ways of saying that. Okay, because I don't want that to stick, and I hope there's no plug of that just sticking by itself. Kazakhstan's not ready. That's not what I mean. What I mean is that Kazakhstan, when I say Kazakhstan, I am not including people like myself. Менің пікірімше, Қазақстан бұған аса дайын емес. Неге десеңіз, Big Data'ны қолданудағы ең бастысы үлкен тәжірибе. Қазақстан дайын емес деген пікірімді екі жолмен түсіндірейін. Қазақстан дегенде мен өзім сияқты адамдарды қоспаймын. Менің жұбайым, балам осында. Біз Қазақстанды өз үйіміз санаймыз. Бірақ ол өздігінен ешкімнің көмегінсіз осы салада дами ала ма десеңіз, жоқ деймін. Себебі бұнда тәжірибе жоқ. Біз деректермен айналысатын мамандарды Америка құрама штаттарынан алып келдік. Қазір біздің командамызда 2 маман бар. Олардың әрқайсысы осы салада 23 жыл ізденген. Олар Big Data маманы атану үшін қандай жолды жүріп өту керектігін айта алады. Кітапта жоқ мәліметтерді бере алады. Coca-Cola, Reebok сияқты миллиондаған долларлық компанияларда қалай жұмыс істеу керектігін біледі. Олардың миллиондаған клиенттері бірнеше миллион долларлық транзакция жасайды. Қазақстанда ондай ауқымды операциялар жоқ. Сондықтан ол мамандар орасан білімін қазақстандық жастармен бөлісуге дайын. Сонда біртіндеп прогресс болады. Қазақстан үйренуге дайын деуге болар еді. Ал мұндағы технологиялық компаниялар өзге елдердегі компаниялармен серіктестік орнатуы тиіс. Шетелдік тәжірибені бойына сіңірген технология саласындағы жас мамандар Big Data'ны ілгерілетпек. Менің ойымша, бұл процесс 10 жылға дейін созылады. Тағы бір мәселе, жаңа айтып өткенімдей, деректердің жиілігін арттырсаңыз, сізге келіп түсетін ақпарат көлемі де тиісінше артады. Жаңа айтқан автобус туралы мысалды тағы да келтірейін. 10 минут емес, 1 миллисекунд арасында ақпарат алатын болсақ, онда деректің көлемі де көбейіп кетеді. Ал мұндай ақпаратты өңдеу, зерттеу компьютер үшін қиын болмақ. Big Data'дағы әдіс ол қандай ақпараттың керек және орынды екенін анықтау арқылы нәтижеге қол жеткізу. Фаруқ мырза, айтқаныңызды түсіндім, маған вақтыңызды бөлгеніңізге рахмет. Осы айтқандарыңызды болашақта қолданамын. Сау болыңыз, Фаруқ мырза. Thank you. Big Data деген ұғымды түсініп, оны бизнесте қалай пайдалану керектігін анықтадық. Ақпарат сіздерге де пайдалы болды деген үміттемін. Big Data Қазақстан елінде әлі даму үстінде. Сондықтан мен осы саланы әлі де зерттеймін. Өйткені бұл болашағы бар мамандық. Фаруқ мырза айтқандай, ақштан Қазақстанға мамандарды алып келді емес пе? Сол мамандардан маған да біраз үйрену керек.